Алдарыңызда Lada 2114 автокөлігі 2008 жылғы қозғалтқышы 1.5, бағасы 1 миллион 200 деп қойыпты, бірақ келісім бар деп тұр. Көліктің жағдайы жақсы. Көлікті алам деушілер болса, көлік егесі номері 8747 652 73 03 хабарласыңыздар. Алдарыңызда Daewoo Next автокөлігі 2012 жылы қозғалтқышы 1.6, бағасы 2 миллион 200 деп жазып қойыпты, бірақ келісім бар деп тұр. Көліктің жағдайы жақсы. Көлікті алам деушілер болса, көлік егесі номері 8771 317 03 83 хабарласыңыздар. Алдарыңызда Lada Priora автокөлігі қозғалтқышы 1.6, жүрілген жүрісі 147 деп жазып қойған екен, бағасы 3 миллион 100 деп тұр, бірақ нақтылам деушілерге келісім бар деп тұр. Көліктің жағдайы жақсы. Көлікті алам деушілер болса, көлік егесі номері 8700 422 0401 хабарласыңыздар. Алдарыңызда Opel автокөлігі 96 жылғы қозғалтқышы 2.5, қорабы автомат, бағасы 2,5 миллион деп жазып қойыпты, бірақ нақты алам деушілерге 2.2 берем деп тұр. Көліктің жағдайы жақсы. Көлікті алам деушілер болса, көлік егесі номері 8707 478 0036 хабарласыңыздар. Алдарыңызда универсал шанаттағы Volkswagen Passat автокөлігі 95 жылғы қозғалтқышы 1.8, бағасы 2 миллион 700 сұрап тұр екен, бірақ келісім бар деп тұр. Көліктің жағдайы жаман емес. Көлікті алам деушілер болса, көлік егесі номері 8705 686 27 97 хабарласыңыздар. Алдарыңызда Lada Grant автокөлігі 2020 жылғы қозғалтқышы 1.6, бағасы 4,5 миллион деп жазып қойыпты, бірақ келісім бар деп тұр. Көліктің жағдайы жақсы, қорабы механика.
Көлікті алам деушілер болса, көлік егесі номері 8771 664 8800 хабарласыңыздар. Алдарыңызда Mercedes автокөлігі 94 жылғы қозғалтқышы 3.2, бағасы 2.800.000 жас қойыпты, бірақ келісім бар деп тұр. Көліктің жағдайы жақсы, қорап автомат. Көлікті алам деушілер болса, көлік егесі номері 8708 505 94 94 хабарласыңыздар. Алдарыңызда Toyota Cayenne автокөлігі 96 жылғы қозғалтқышы 1.8, қорабы механика, бағасы 3,5 миллионда бағалап қойыпты, бірақ келісім бар деп тұр. Көліктің жағдайы жақсы. Көлікті алам деушілер болса, көлік егесі номері 8707 505 4801 хабарласыңыздар.